Сәлем достар, бүгін сіздермен мен өзімнің сүттілі соған пирогымен бөлістім деп отыр. Бұл пирогты мен палочка-уручалочка деп атаймын, өткені тез әрі оңай жасалады, еш қиындықсыз, мультиваркада. Бірінші мен сары майды мультиварканың шашасын салып қоямын, өткені езіліп тұру керек. Құрғақ ингредиенттің барлығын осылай жақсылап араластырып аламыз. Сосын барып, 2 жұмыртқа сүтті құямында жақсылап блендердің венчігімен жақсылап бір келкі консистенцияға дейін араластырамын. Енді сары майды аламында жаңағы араластырған біздің дайын консистенциямызға құямыз. Егер сіздерде сары майларыңыз ерімесе, сол мультиваркада 10 минутқа қойып ерітсеңіз болады. Ең соңында 9%-тік уксус қосамыз және тағы бір араластырамыз. Консистенциясы мынандай жеткен керек. Қатты жеткен емес, қаймақ сияқты. Пирогты біз 60 минутқа қоямыз. Сосын палочкамен тексеріп көреміз. Менің пирогым дайын болды. Енді бетіне крем жасаймыз. Кремді біз ганаш деген жасаймыз. Қазақстанның шоколады және 60 миллиграмм сливки. Мен жасаймыз. Астын басып, газдың ақырында баяу отқа қоямыз. Араластырып тұрамыз, жиі-жиі араластырамыз. Осылай бір келкі масса болғанша араластырып тұрамыз. Ақырында осылай бір келкі масса айнала бастайды. Қараңыздар, бір елкі масса болды. Дәмін жағып қойдым бетіне, енді суығанша күтеміз, сосын холодильникке бір-екі сағатқа қойып қоямыз. Тоңазытқышқа қоямыз.